жылғы 10 қаңтарда Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі және мәслихаттары депутаттарының кезекті сайлауы өтеді. Сайлаушылар тізімдерін жергілікті атқарушы органдар жасайды. Сайлаушылар тізіміне белсенді сайлау құқығы бар азаматтар енгізіледі. Нақты сайлау учаскесінде сайлаушылар тізіміне осы учаскенің аумағында тұрғылықты жері бойынша тіркелген азаматтар енгізіледі. Уақытша тіркелген азаматтар сайлаушылар тізіміне олардың жергілікті атқарушы органға берген өтініші негізінде енгізілуі мүмкін. Егер сайлаушы тіркелген жері бойынша дауыс бере алмаса, ол өзін сайлаушылардың тиісті тізіміне енгізу туралы жазбаша өтініш беруге құқылы. Өзі келген жердегі жергілікті атқарушы органға жүгіну арқылы. Өзіңіздің сайлаушылар тізімінен жергілікті атқарушы органдардың кол орталықтарына жүгіну арқылы тексеруге болады. Егер сіз сайлаушылар тізімінде болмасаңыз, сайлауға дейін 30 күннен кешіктірмей жергілікті атқарушы органдарға жазбаша өтініш бере отырып, өзіңізді қосу туралы қамқорлық жасаңыз.